оқытушылар, конференцияға қатысушылар, студенттер. Менің бүгінгі баяндама жасайтын тақырыбым сүт өнімдерінің бәсекеге қабілеттілік коэффициентін есептеу және салыстыру. Осы жаһандану заманына сапа мен бәсекеге қабілеттіліктің алып отырған орны өте үлкен. Ғаламдану жағдайында барлық елдердің негізгі міндеті, яғни ол ұлттық шаруашылық пен жекелеген экономикалық субъектілердің бәсекеге қабілеттілігін қалыптастыру және қолдау болып табылады. Осы мемлекеттің бәсекеге қабілеттілігін қалыптастырудың негізгі бағыты жеке өндірістер арасында өзара бәсекелестік қалыптастыра отырып, өнімнің сапасын жақсартудың жаңа жолдарын табу болып табылады. Яғни, қазіргі кезде кәсіпорындарының өздерінің бәсекеге бағытын нығайту үшін ең бірінші нарықты жоғарылып келеткен жатқан талаптарына, екіншіден осы тұтынушылардың сұраныстарына және де үшіншіден осы қазіргі өндірістегі ғылыми техникалық жетістіктерді қолдану қазіргі таңда осындай мәселелермен бетпе бет келіп отыр. Яғни, осы жерде мен сүт өнімдерінің бәсекеге қабілеттілігін талдадым. Яғни, өнімнің сапасын арттыру қазіргі қалыптасқан нарықтық бәсекеде ішкі нарықтағы тұрақтылықтың ғана емес, сонымен қатар сыртқы нарықтағы тұтынушыларды игерудің де негізгі көзі болып тұр. Яғни, бұл жерде осы жұмыстың зерттеу нысаны Райымбек Агро сүт өндірісі өнімдері болып табылады. Яғни, салыстырулар жүргізілу үшін басқа да сүт маркалары алынды. Бұл жерде сүттің ең бірінші осы стандартқа сәйкес оның органолептикалық көрсеткіштері бойынша қасиеттері бағаланды. Яғни, бұл жерде біз үш эксперттердің мысал ретінде жауаптарын келтіріп отырдық. Яғни, ол мынандай қасиеттер бойынша сыртқы түрі, түсі, одан кейін иісі, дәмі, хош иісі, одан кейін құрылымы. Келесі слайд. Яғни, бұл жерде зерттеу әдістер ретінде органолептикалық, эксперттік, статистикалық және сауалнамалық әдістер алынды. Осы органолептикалық көрсеткіштері бойынша осы айналайын сүтінің майлылығы 3,5-2,5% алынды. Олардың осы сыртқы түрі және консистенциясы, дәмі және иісі жағынан, одан кейін түсі жағынан. Осы бағаланды. Үш эксперттің алған жауаптарын көрсетіліп отыр. Кестеде ары қаратай осы сүттердің бәсекеге қабілеттілігін бағалау үшін басқа да сүт өндірістерінің сүттері таңдалып алынды дедік қой. Ол ең бірінші осы столичный жауапкершілік шектеулі серіктестігімен Одари брендімен шығаратын сүтті, екіншісі Фудмастердің Лактел брендімен шығаратын сүтті, және де үшіншісі Сайни зауы шығаратын Любимая сүтті, және де төртіншісі біз алып отырған Райымбек Агро шығаратын Айналайын сүтті болып табылады. Осы сүттердің бәсекеге қабілеттілік номенклатурасы ретінде 6 көрсеткіш алынды. Яғни ол тауарлық марка, иісі, дәмі, құрамы, бағасы және өнімнің сапасы. Бағана біз айтып кеткен сүт маркалы өнімдерінің бәсекеге қабілеттілік көрсеткіштері бойынша эксперттер пікірлерінің жиынтығы келтірілген. Яғни бұл жерде 6 қасиет бойынша кестеде сіздер көріп тұрғаныңыздай мәліметтер келтірілген. Яғни, жақта олардың сомалары келтірілген, яғни дельта и деп отырғанымыз орта мәннен ауытқу. Ары қаратай осы ауытқулардың квадраттарының қосындысы есептелді. Ары қаратай осы бәсекеге қабілеттілік көрсеткіштерінің салмақтылық коэффициенті есептелді. Яғни, ол салмақтылық коэффициенті олардың жалпы сомасының арқылы есептелді. Осы бізде сүт өнімдерінің салмақтылық коэффициенті көрсетілді. Ары қарата осы бәсекеге қабілеттіліктің дифференциалданған бағалауы келесі бағалау шкаласына сәйкес жүргізілді. Яғни стандарт бойынша ол өте жақсы 1, жақсы 0,175, қанағаттанарлық 0,05 және қанағаттандырмайды 0,125. Ары қарата осы арқылы біз әр сүт өнімдері бойынша кестеде келтірілген, яғни лактель сүтінің бәсекеге қабілеттілігін бағалау нәтижелері сіздерге эксперттердің пікірлері бойынша келтірілген. Яғни
Любимая сцена бесеки каблетлерин баглау нәтижелері келесі слайдта. Одери сцена бесеки каблетлерин баглау нәтижелері арғарды. Айналайын сцена бесеки каблетлерин баглау нәтижелері керсетілген. Осы нәтижелердің соңында біз осы әр брендің сүт үшін балдарына қосынсын есептеп, осы бесеки каблетлі коэффициентін есептейміз. Мұндағы қадзе отырғанымыз ол комплексті көрсеткіш, әмі бәсеке қабілетілі көрсеткішінің салмақтылы коэффициенті, және жүйі ол орта бал. Бағанағы алдыңға көрсетілген кестелер бойынша. Яғни осы жерде бізде Райнбек Агро бізде К4 деген индекспен белгіленіп тұр, яғни 10.189-ға тең. Яғни одари сүтімен бірдей, алайда алғашқы алынған сүттерден қарағанда жоғары екендігін көріп тұрмыз. Ары қаратай, біз осы тұтынушылық жағын қарастырып жатқандықтан, ең бірінші осы Алматы облысының Іле ауданында Өтеген Батыр елді мекеніндегі дүкендерден сауалнама жүргіздік. Яғни бұл жерде біз Өтеген Батыр тұрғындарының сауалнамаға жауабы қандай сүт өнімдерін таңдайсыз дегенде осы айналайын сүтін 30% көрсеткіш осы сауалнамаға жауап берушілері солай жауап берген болатын. Ары қаратай, яғни осы бір дүкенді алып қарасақ, осы жансая келесі жансая дүкеніндегі 30 күндегі сүттің сапа деңгейі алдыңыздарда график ретінде көрсетілген. Яғни бұл жерде айналайында осы жоғары мәнге екендігін көріп тұрмыз. Осы өнімнің бәсеке қабілеттілігі оның сыртқы және ішкі нарықтағы табысын анықтайтын тұтынушылық, бағалық және сапалық сипаттамаларының кешені болып табылады. Осы сапаны бақылау ол өндірістің барлық кезеңдерінде жүргізілетіндігін біз білеміз. Және де елбасының соңғы жолдауында Қазақстан сапаны игерудегі аз уақыттың ішінде осы батыстың жарты ғасырлық тәжірибесіне қол жеткізу керек деп айтқан болатын. Және де осы жұмысқа жүргізілген нәтижелерге сүйене отырып, осы Райнбек Агро сүті мен сүт өнімдері мемлекетіміздегі бәсекеге қабілеттілігі жоғары деп, сапалы сүт деп айта аламыз деп ойлаймын. Thank you.